Сәлем. Сізде іштің кебуі мәселесі бар ма? Сондықтан артық тамақтанудың орнына аз мөлшерде. Жиі тамақтаныңыз және тамақты уақытында ішіңіз. Және тамақтануды өткізіп алмаңыз және тамақты жеткілікті шайнаңыз. Егер тамақты тез жұтсаңыз, онда көп ауа жұтуға бейім боласыз. Және бұл іштің кебуіне әкеледі. Йогурт сияқты пробиотиктерге бай тағамдар, мен сәбіз, қияр, қызылша және жаңа піскен жемістер сияқты талшыққа бай тағамдарды тұтыныңыз. Артық газбен байланысты тағамдардан аулақ болыңыз, мысалы қырыққабат, брокколи, пияз, картоп, немесе сіз анықтаған кез келген басқа тағамдық триггерлер және үнемі жаттығу жасаңыз. Сіздің жеткілікті ылғалданғаныңызға көз жеткізіңіз. Күніне кемінде 3-4 литр су ішіңіз. Егер осыған қарамастан симптомдар сақталса, онда гастроэнтерологқа жүгінетін уақыт келді. Ол кейбір дәрі-дәрмектерді немесе эндоскопияны қажет етуі мүмкін. Рахмет.